Мына адамдардың барлығы өз ауласын шақырылмаған қонақтардан қорғау үшін көшеге шығыпты. Олар тұратын үйдің ауласында, Бегалин атындағы балалар кітапханасының дәл алдында, тағы бір түнгі клуб салынып жатыр. Бұл төртіншісі дейді тұрғындар. Получается, что у нас город Алматы. Қаламыз мейрамханалар мен түнгі клубтардың ордасына айналды. Бұлай жалғаса берсе, қандай ұрпақты тәрбиелеп шығармақпыз? Балалар кітапханасының жанында балалар клубын салу қисынды емес пе асылы? Ал біздің балаларымыз ересектердің ішімдік ішіп, есіріп жүрген тамашалауға мәжбүр. Үш терезені бірдей қалқалап қойды. Сол арқылы екі заңды бұзып отыр. Балалар мекемесінен 100 метр жерде ішімдік сатуға тыйым салу туралы заң мен тыныштықты сақтау туралы заң. Осы маңайда үш түнгі клуб бар. Соның арқасында түнгі от шашу деңгейінің не екенін жақсы білетін болдық. Бір кездегі қазақ телевидениесінің жұлдызы Салихан Омарова қартайған шағында құрылыс компаниясымен шайқасқа түсемін деп ойламақ түгілі, түсіне де кірмегенін айтады. Оның жатын бөлмесінің терезесі қазір түнгі клубтың баспалдағына тіреліп тұр. Қазір терезесінен құрылысшылар, келешекте түнгі клубтың араққа тойып алған қонақтары сығалайды-ау деп алаңдайды әйел. Құрылыс жұмыстарының сапасы да оны бейжай қалдыра алмай отыр. Өйткені ғимарат құрылысының өрескелі қателіктермен жүргізіліп жатқанын өз көзімен көріп отыр. Негізінен егде адамдар мен мүгедектерден құралған оның басқа көршілері де осындай күрделі жағдайда қалып отыр. Ну, конечно же, мои дети уже внука не захотят. Балаларым мен немерелерім қараңғылықтан болып кірмейтін болды. Бұл дұрыс емес. Күндіз-түні ән күй мен ойын сауық, мәз мейрам болған жұрт. Түйені жел шайқаса, ешкіні көктен ізде. Жеке нысандарды салу кезінде кеткен қателіктер тұрмақ. Бүгінде аурухана, мектеп және көпқабатты тұрғын үй кешендері секілді ірі нысандардың құрылысы да сапасыз болып шығатыны жасырын емес. Осындай салдар салақтықтың соңы қайғылы жайттарға әкеліп соғуда. Соңғы жазатайым оқиға риддерде тіркелді. Онда шахтадан түзілген жерасты қуысына жекеменшік үй құлап түскен. Осындай қатерлі аумақта 12 үй, бір дүкен, 4 жер телімі болған екен. 63 адам басқа жаққа көшірілді. Бүгінгі күні шахтадан түзілген үңгірге бетон қоспасын құю жұмыстары аяқталып отыр. Қазіргі заманғы Қазақстан тарихында құрылысы сапасы салудың ең бір есте қалар үлгісі. Әрине осыдан 2 жыл бұрын Қарағандыда құлап түскен Бесоба ықшамауданындағы үй екені даусыз. Аталмыш үйдегі құрылыс салмақ түсетін конструкциялар опырылып құлаған. Үйдің сыртқы қабатындағы 4-ші және 5-ші кіреберістер арасында техникалық қабаттың іргетастық блогының төменгі бөлігі жарылған болатын. Бұл кіреберістердің арасында ғимараттың негізгі тіректері орнынан жылжып кеткен. Екі кіреберістегі пәтерлердің қабырғалары жарылған еді. Сарапшылардың тұжырымына сәйкес, Бесоба ықшамаудандағы оқыс оқиғаның шығуына шынайы инженерлік-геологиялық мәліметтердің болмауы, жобалауға лицензиясы жоқ ұйымды тарту, құрылыстың нөлдік циклы немесе аумақты инженерлік әзірлеу және ғимараттың жерасты бөлігін салу жұмыстарын сапасыз атқару себеп болған. Жалпы шығын көлемі 545 миллион теңгені құрады. На рынке присутствовали Нариман Исмаилов, инженерлік консалтинг жөніндегі компанияның бас директоры. Нарықта алаяқ компаниялар болады, яғни арнайы білікті мамандары жоқ, техникалары жетіспейтін мекемелер бұлар. Бұл құрылыс компаниясының біліктілік деңгейін көрсетеді. Оларды бақылау және бағдар беріп отыру қажет. Әйтпесе, істің соңы қайғылы жайттарға апарып соғуы мүмкін. Жаңа талап бойынша заңды түрде тіркеліп, іс жүзінде жұмысы ақсап жүрген алаяқ компаниялардың жұмысына тосқауыл қойылады. Құрылысты бастап, кейін жалтарып, тұрғындарды әуре сарсанға салған аты бар да, заты жоқ кәсіпорындар енді бұл нарықта жұмыс істей алмайды. Әйтсе де, кінәлі жандардың барлығы жазаланып, құрылыс заңнамасы қатайтылса да, құрылысты салуда күйпалаққа жол беру одан әрі жалғасып отыр. Айталық, Қарағандыда бірегей қан жинау орталығының Станиславский атындағы облыстық театр құрылысын тұрғызу барысында жіберілген өрескел кемшіліктер анықталған. Қазақстанның басқа барлық өңірлерінің тұрғындары да тұрғызылып жатқан үйлер мен әкімшілік ғимараттардың сапасына көңілдері толмай наразылық білдіруде. Білім министрі жуырда мектептердің құрылысы қандай жағдайда тапсырылатынын қынжыла баяндады. Оның айтуынша, оңтүстік Қазақстан облысының Бәйдібек ауданындағы мектеп ашыла сала бір ай өтпей едені құлап, жылыту жүйесі істен шыққан. Осыған ұқсас жағдай Алматы және Ақмола облысында да болды. Жалпы алғанда 2011-2013 жылдарда пайдалануға берілген 175 мектептің жартысынан астамы ақаулы болып шыққан.
Қазақстандағы сапасыз жүргізілген құрылыс тақырыбы жаңалықтар таспасында өзектілігі жағынан көлік апаттары мен ауыр қылмыстан кейінгі орында алып тұр. Осы салаға жауапты шенеуніктердің өзі бұл ақпаратты растап отыр. Олардың айтуынша еліміздегі бірде бір тұрғын үй кешені құрылысы сапасы жағынан мінсіз деп қабылданып көрмеген. Жаңалықты қоса қалсаң, онда ең жиі айтылатыны жолдағы апаттар, кісі өлтіру және сапасыз құрылыс. Рұқсат беру процедуралары көп, адамдардың ашуын келтіргеннен басқа берері шамалы. Елімізде құжат рәсімдеуден гөрі үйді салып шығу оңай. Қазақстан Республикасының өңірлік даму вице-министрі Серік Нокин. Возможно, это связано. Бұл өңірлерде салынып жатқан құрылыстың көптігіне және оларды тексеруші инспекторлардың азығына байланысты шығар мүмкін. Сол үшін де құрылысты кірпік қақпай қадағалап отыратын білікті мамандар болуы тиіс. Ал Қазақстанда ендігі жерде жолдарды сапасын салу үшін қылмыстық жаза жүктелмекші. Атқарылмаған жұмыс көлеміне қол қоятын болса, қылмыстық жауапкершілікке нақты инженерлердің өзі тартылуы мүмкін. Мұндай жағдай құрылысшылардың барлығын күтіп тұр. Қазақстан Республикасының тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғыртудың 2011-2020 жылдарға арналған бағдарламасы аясында осыдан 2 жыл бұрын заңнама қатайтылып, шаралар күшейтілді. Бірақ соған қарамастан құрылыс компаниялары бәрібір заң бұзушылыққа баруда. Кезінде Серік Нокин құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық агенттігінің басшысы болып тұрғанда, құрылыстың сапасыз жүргізілуінің басты себебі бұған дейін мемлекеттік сәулет құрылыс инспекциясының бақылау функциялары жергілікті басқармалардың билігінде болуына байланысты екенін айтқан болатын. Іс жүзінде әкімдіктер құрылыс салу туралы шешім қабылдау және лицензия беруден бастап, сапаны бақылау және мемлекеттік қабылдауды ұйымдастыруға дейінгі сәулет қала құрылысы және құрылыс салу қызметінің барлығын бір өзі атқарып келген. Ендігі жерде бұл функциялар құрылыс комитетіне беріліп отыр. Әрине, қазір мемлекет құрылыс саласындағы заңнаманы реформалау арқылы дұрыс жолға түсті. Дегенмен, құрылыс салуға атсалысқандардың барлығының пікірмен санасу керек. Бұған қоса, сәулет қала құрылысы және құрылыс қызметі туралы және лицензия беру туралы Қазақстан Республикасының заңдарына енгізілген өзгерістер күшіне енді. Соның арқасында құрылыс компанияларына құрылыс жұмыстарын жүргізу бойынша лицензия алуға қойылатын талаптар күшейтілді. Қоржынындағы жобасы мен тәжірибесі аз. Бір күндік компаниялар құрылып, көп пәтерлі ғимараттар тұрғызуға кірісетін кез болған. Ал қазір заңға түзетулер енгізіліп, талап күшейтілді. Компаниялар үшін санаттар қарастырылды. Құрылыс компанияларына лицензия беру. Бірінші деңгейлі компаниялардың тәжірибесі кемінде 10 жыл болуға және жер сілкіну қаупі бар аймақтардағы күрделі жұмыстарды атқара алуға тиіс. Екінші деңгей күрделілігі орташа нысандар құрылысын салуға құқық береді, ал талап етілетін жұмыс тәжірибесі кемінде 5 жыл болуы қажет. Үшінші санат базалық деңгей, ол бойынша жұмыс тәжірибесіне талаптар қойылмайтын қарапайым нысандарда құрылыс жұмыстарын атқару қарастырылған. Сонымен бірге техникалық және авторлық қадағалау, ғимараттарды тексеру және сараптаумен шұғылданатын сарапшылар үшін аттестациялау жүргізілетін болады. Құрылыс салуға атсалысушылардың барлығының пікірмен санасу керек. Біз жуырда ғана тұғырнаманы қарастырдық. Онда инвесторлар тарапынан қатыса алатын тәуелсіз сарапшыларды енгізу көзделген. Құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық комитеті мәселені шешу бағытында бірқатар ұсыныстар қабылдады. Жауапты мекеме жобалық сметалық құжаттарды тек мемлекеттік тексеру, құрылыс компанияларына қойылатын кәсіби біліктілік талаптарына күшейту, үкімет тарапынан бақылауды нығайту, қалалық және өңірлік бас сәулетшілерге қойылатын талапты әзірлеу және жүргізілетін сараптаманы оңтайландыру бойынша жүйелі жұмыс атқармақ ниетте. Бұл өз кезегінде кінәлілерді оңай табуға және құрылыстағы олқылықтардың алдын алуға сеп болса құбақып. Ал түнгі клубтардың қоршауында қалған Алматыдағы жекелеген ауланың мәселесіне келсек, мемлекеттік сәулет құрылыс қадағалау мекемесінің өкілдері құрылыс компаниясын сотқа берген көрінеді. Демек, алматылықтар үшін көңіл көтеру мекемелерімен жақын көрші болу дәстүрі енді жойылады.